Европалықтардың басым бөлігі Шенген аймағынан бас тартуға әзір. Бұған кәрі құрлық елдерінде жүргізілген әлеуметтік сауалнаманың қорытындысы дәлел. Париждегі ланкестік астыртын келетін келімсектердің көптігі шекараны ашып тастау жайын тағы бір қарап шығу керектігіне көз жеткізгендей. Әсіресе әрбір алтыншы адам шекарадағы бақылауды қалпына келтіру керек деп санайды. Шенген аймағында италиялықтар өздерін қауіпсіз сезінбейді. Тұрғындардың 56% елге кіретін есіктерді жауып, ұлттық шекарадағы бақылауды күшейту керек деп санайды. Ал француздардың 40% италиялықтармен келіссе, немістердің 19% ғана қолдайды. Осылай дұрыс болады деп ойлаймын, өйткені ланкестік қауіп бар. Алайда бақылауды күшейтеміз деп асыра сілтеп жібермеу керек. Келімсектер мәселесі өз елдерінің аумағында шешілуі керек. Сондықтан бақылауды қалпына келтіруді қолдаймын. Бұл қауіпсіздік үшін ғана емес, экономикалық тұрғыдан да қиындықтар тудырады. Біздің елімізде өзгелер сияқты қиын кезеңді өткеріп жатыр. Меніңше шекараны жапқан дұрыс. Мен өзім өзге елден келдім. Жұмыс істеймін, салық төлеймін. Ал келімсектерше, елге келгесін ұрлық жасайды, адам өлтіреді, әйелдерге зорлық көрсетеді. Бұлай болмау керек қой. Меніңше Еуропа елдері кезінде шекараны бекер ашпаған. Енді шектеу қою дұрыс емес. Шекараның ашық болуы экономиканың қарыштап дамуына оң ықпал етті. Неге ешкім осы жағын ойламайды? Әлеуметтанушылар жүргізген зерттеу нәтижелері тұрғындардың Еуроодаққа деген сенімдерінің төмендеп бара жатқанын көрсеткендей, өйткені әрбір үшінші италиялық қана Еуропаның бірігу бастамасын қолдайды. Демек Еуроодақтың болашағы бұлыңғыр күйде қалып отыр. Әсел Тұмашқызы, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, Италия.